Ассаляму алейкум, қазақ елі. Бүгін 26 мамыр, бейсенбі. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бейсенбі берекелі күн болсын. Екі сағат көлемінде назарларыңызға қызыққа толы бейне материалдар мен пайдалы кеңестер легін ұсынамыз. Ал дәл қазір жаңа күн бағдарламасын таңғы жаттығу жалғастырады. Осы жаттығуда сіздің дизеніңіз аяғыңыздан жоғары шықпау керек. Ол біз болса бастаймыз, қолдарымыз саламыз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Тағы бір рет. Бір, екі, үш, төрт. Келесі аяқ. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу жасалатқан кезде демалуды ұмытпаңыздар. Біз болса екінші жаттығымызды бастаймыз. Қайтадан аяғымызды орнымызға қоямыз. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт, бес. Аяғымызды ауыстырамыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Келесі жаттығымыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Тағы бір рет. Бір, екі, үш, төрт. Осы жаттығу сіз үйде де жасай аласыздар. Ал біз болса аяқтадық. Ғалымдардың мәлімдеуінше, тойымды әрі пайдалы таңғасы адамның интеллектуалды мүмкіндігін белсенділігін арттырып, жұмысқа деген ынтасын оятатын көрінеді. Олай болса, арманаға таңғасымыз дайындайық. Бәрекелді, олай болса, аспазымыз өркен. Қайырлы таң. Дайындаймыз бүгін, қайырлы таң. Қайырлы таң, бүгінгі дайындайтын тамағымыз диеталық таңғы ас деп аталады. Оған тауықтың еті, жұмыртқа, райхан, әрине де зайтын майы кетеді. Арманаға диеталық дейді. Диеталық таған болатын болса тезірек барайық. Ол бізге керек сол диеталық таған болай, айналайын ау. Үркен мырза, қайырлы таң. Қайырлы таң тағы да. Ең бірінші тауықтың етін аламыз, оны жалпағынан тураймыз. Райхан шөбін алып, майдалап турайсыз. Майдалап турайым, оны өзі-өзі қолмен ақ турай берге болады. Қолмен ақ турай берге болады. Ал мен болсам... Тағы да айтып жерші, жалпақ деген бұлай кәдімгі жалпақ па, бетінен? Я, кәдімгі жалпақ. Бұлай алайым ба? Сол айынан алыңыз. Ал мен болсам, жұмыртқаны екке бөлем. Ағы ғызы мен сары ғызы екке бөл. Алып аламын. Біз диеталық деген соң жүгіріп келдік арманаға екеуміз. Бұның қандай ерекшелік бар? Неліктен диеталық деп аталады? Калориясы аз оның. Дұрыс па? Әрине. Калориясы аз. Сіңімді тез қорытылады. Адам ағзасына өте пайдалы. Және тағы семіздікке жол бермейтін тағамды диеталық тағам деп атайды. Солай емес пе? Солай. Міне. Дұрыс айтасыз. Біз қойыңыз. Мына жерден төртеу шықты. Жете ма? Өркен? Төртеу жетеді. Екіншіден аламыз. Табаны қыздырып аламыз. Одан артынша май құямыз. Май құямыз, сол майға тауықтың? Сол майға тауықтың жалпағынан туралған етін қорамыз. Бірақ алдын ала бірінші тұз себеміз бетіне. Молда ғып себу керек ау деймін? Молда ғып себу керек. Себебі? Дәмі сіңіп тұру үшін. Аха, оф, шіркін. Ал жұмыртқаның сарысын не үшін керек? Жұмыртқаның сарысын, оны бөлек алып қойсаңыз болады. Ол әзірге керек емес. Ол басқа тағамға пайдалы болады. Басқа тағамға да пайдалы болады. Егер де үйге қонақ келіп жатқан жағдайда, оған крем ұрып берген жағдайда, бисквит жасап берген жағдайда керек болады. Ах, шіркін, ендеген әңгімелер айналайын. Бұл Еуропада тұрғандай болдық қой. Өркен, бауырымыздың арқасында. Ақында тауықтың етін алып қуырып аламыз. Ары кетсе шамалы 2 минутта қуырылады.
оның арасынша райхан шөбін алып, ақ уызбен бірге араластырамыз. Әдемі, әдемі. Ах, шүкін. Райхан шөбін алып, оны ақ уызбен араластырамыз. Ой, промай, шында да, я. Жүрі өзден көре өресін. Оның артынан, артын саласыда ақ уызды бетіне құясы бар сіз. Тауқтың бетіне, тауқтың етін бетіне құйсаңыз, ол қолып шыға келеді. Ах, шүкін. Сонымен тауқтымыз. Балығын сүбесін жалпағынан турадық, 4 мм, оны майға қуырып алдық. Райхан шөбімен ақ уызы қосылған. Иә. Қуырып жатқан кезде жұмыртқаның ақ уызына райхан араластырып, райхан жапырағын оны үстіне. Оны енді қуырып жатқан кезде емес, оны ертеректе жасап қоюға болады жоқ? Жоқ, әлде қуырып жасап қойсаңыз да болады. Бірақ қуырып жатқан кезде үстіне салып қой. А, иә. Көрермендер түсінбей қалмасын деп жатқаным ғой. Оны алып бір табаға шығарып, тағы да бұның бетінен кішкене райхан қосып, райхан жапырағын қосуға болады. Оның үстінен әрине қара бұрыш кетеді. Не деген тез дайын болатын тағам мынау. Мә, және иісі қандай әдемі десеңші. Ойпай. Таңғасымыз дайын. Құрметті көрермендер, мінекей диеталық таңғы асымыз дайын болды. Оны дайындаған біздің бауырымыз аспаз Өркен. Ендеше әр күндеріңіз тек қана сәттілікке толы болсын. Астарыңыз дәмді болсын, ағай. Ас болсын, ағай. Балық майы балықтың бауырынан алынатын сұйықтық. Ол мөлдір, қызыл күрең түсті. Өзіне тән иісі бар. Құрамында А және Д витаминдері көп болғандықтан, мешель, авитаминоз, остеомаляция, остеопороз, тыныс алу, асқазан, тері және көз ауруларын емдеуге пайдаланады. Балық майының құрамында бұдан басқа тағы да майдың құрамының ерекшелігі көп қанықпаға майқышқылдарының болуымен. Әсіресе оның ішінде омега-3, омега-6 майқышқылдарымен беріліп отырады. Бұл негізі балық майының құрамы балықтың сұрпына байланысты ерекшелініп отырады. Өйткені теңіз балықтары, мұхит балықтарының құрамы басқаша болып келеді. Ал енді өзен, көл балықтарының құрамы ерекше басқаша болып келеді. Айырмашылықтары сол тікелей минералдық құрамына ерекшеленуі мүмкін. Ал енді мына майлы сұрпты балықтардың құрамында осы айтып отырған дәрумендердің көзі өте жоғары мөлшерде кездесіп отырады. Балық майын таза күйінде сәбилерге ішкізеді, инъекция жасайды, кейде басқа дәрілердің құрамына енгізеді. Адаруменің негізгі пайдасы бұл ағзадағы жалпы өсу факторы болып табылады. Заттек алмасу процестерінің қарқынды түрде жүруіне ықпал етеді. Одан кейін антиоксиданттық қызметі өте жоғары болып табылады. Сол себептен иммунитетті арттыру мақсатында осы адаруменнің маңызы өте ерекше болып табылады. Сол үшін мысалы балалардың тамақтарына қосымша осы балық майды да қосып, осы тұрғыда қосуға болады. Балық майының құрамында майда еритін А және Д дәрумендері көп кездеседі. Ондағы А дәрумені ағзаны тазартады, зиянды вирустарды жояды, сонымен қатар адам терісіне де пайдасы көп. Ал көз жанарының көру әлсіздігі байқалған тұста сёмга балығының майымен емдеуге болады. Обыр ауруына қарсы әсер көрсете алады бұлар. Одан кейін түрлі ағзадағы зиянды заттектерді шығаруға тікелей әсер ететін заттектердің қатарына жатады. Сол себептен балық майын мысалға тікелей балық күйінде тұтынатын болса, онда майлы сұрыптарын тұтынған уақытта міндетті түрде ол өзінің зиянды пайдалы қасиеттерін көбірек көрсететін болады. Ал егер жетіспеген жағдайда мысалға қазіргі таңда түрлі биологиялық белсенді қоспа ретінде мысалға арнайы препарат түрінде шығарылып отырады. Жас сәби рахитпен ауырған жағдайда қаны азайып жүдесе, не болмаса тамағының безі шошынса, балаға балық майын ішкізуге болады. Сонымен бірге сүйектің сынған жерінің тез бітуі үшін де аталмыш өнім пайдаланылады. Сондай-ақ балық майын дененің күйген, үсінген жеріне жағып, емдеу үшін де қолданады.
балық майын 5-6 айлық сәбилерге ішкізуге болады. Жарты шай қасықтан бастап, бір шай қасыққа дейін күніне 2 рет 2-5 жастағы балаларға 2 шай қасық мөлшерімен күніне 2 рет ішкізген орынды. Ал 10 жастан жоғары балаларға аз қасықпен күніне 2-3 рет беруге рұқсат. Балық майын аузы жақсы жабылатын ыдысқа құйып, қараңғы және салқын жерде сақтау керек. Абай Түзелбай, Михаил Волобуев, Жаңа күн. Көппен көрген ұлы той деген аталы сөз бар қазақта. Әр адам ең болмаса, күніне бір рет түймеде жақсылық жасаса, әлемде нұрлана түсері қақ. Біздер басқаға қалай пайдалы бола аламыз? Қолыңда болса дәулетіңмен бөліс, жетім жесірге қарайлас, мүгедек жанның қолын ұзарт, мүмкіндік бер. Дәулетің өзіңнен артылмаса, ақылыңмен көмектес. Сырқат жанның, жарым жанның көңілін сұра. Ең болмаса, біреудің бетіне шынайы жымия қарап, жан жылуын сыйла. Келесі бейнематериал осы қағидаларды сақтайтын алтын жүрек адамдар туралы. Бізбен бірге тамашалаңыздар, ағайын. Қызыл ай төтенше жағдайлар кезінде халыққа көмек көрсететін еліміздегі жалғыз қоғамдық ұйым. Аталмыш ұйымның негізгі міндеті төтенше жағдайлар кезінде зардап шеккендерге өмір сүру жағдайын ұйымдастыру, оларды тамақтандыру, қажетті киім-кешекпен қамтамасыз ету, медициналық көмек көрсету. Жалғыз басты аналар жанұясына, сол жартылай жетім балаларға көмек көрсеттік. Көмек сол 2006 жылдан бастап, бүгінгі таңға дейін көмектесіп жатырмыз. Жылына 3000 балаға жуық көмек көрсетіледі. Әр бала ай сайын 15000 теңгеге жуық. Соңғы 5 жылдың ішінде Алматы қалалық Қызыл Ай қоғамы 39 қайырымдылық шара өткізген. Зейнеткерлерге, мүгедектерге, Ұлы Отан соғысы және еңбек ардагерлеріне, сондай-ақ ауған және Чернобыльден зардап шеккендерге, әлеуметтік жағдай төмен отбасылар мен көп балалы аналар сынды қайырымдылыққа мұқтаж 15590 адамға құны 40 миллионнан астам теңгеге көмек көрсетілді. Көмектескен адамдар мынау өзінің жүрегімен көмектеседі. Енді біз оларға жаңағы материалдық қандай көмек көрсете алмаймыз, ол көмек көрсеткен үшін. Ода бар болғаннан кейін, соны және өзінің жүрегіменен, өзінің көңіліменен, таза көңілімен, ақ ниетіменен көмектеседі. Ол кісілерге біз енді тек қана жақсылық тілейміз. Алладан жаңағы Құдай оларға денсаулық берсін, Құдай олардың ісін қолдасын деп деген жаңағы рахметімізді айтамыз халықтың атынан. Қоғамдық ұйымның назарынан балалар да шет қалған емес. Жыл сайын Қызыл Ай ұжымы балалар үйі мен ақыл ойы жетілмей қалған мектеп-интернаттарының тәрбиеленушілеріне ерекше көңіл бөледі. Арнайы қайырымдылық шаралары ұйымдастырылып, жылы киімдер, кеңсе заттары, ойыншықтар, қажетті тұрмыстық заттармен тегін қамтамасыз етеді. Барлығының алдында есеп береміз. Мысалға алып келді, мына қанша 80 литр су таратыппыз былтыр селде. 80 мың литр біз тараттыппыз. Ал енді оны бізге кім берді? Соның барлығына алдында есеп береміз сонымен. Қызыл Ай қоғамының қол жеткізген жетістігі ауыз толтырып айтарлықтай. Егемен еліміздің гүлденіп, көркеюіне аталмыш қоғам өзінің сүбелі үлесін қосып келеді. Кішкентай ғана ұжымның осындай ауқымды жұмысты нәтижелі түрде атқарып келе жатқандығының өзі оның құрамындағы әр азаматтың жауапкершілігін жақсылық жасауға деген құлшынысын білдіреді. Қазақстан Қызыл Ай көптеген жылдардан бері босқындарға және еңбек мигранттарына көмек көрсетіп келе жатыр. Бұл түрлі медициналық көмектен бастап, қаражаттық көмек, гуманитарлық көмек сияқты әртүрлі іс-шаралар жасалады. Тек қана 2015 жылын алсақ, босқындарға 34 миллион теңгенің көлемінде түрлі көмек көрсетілді. Бүгінде Қызыл Ай қоғамының мүшелігінде 51211 адам бар. Ұйым құрамында 1861 еріктілер жұмыс істейді. Қызыл Ай қоғамының өкілдері отандық бизнестегі азаматтар, әлеуметтік жауапкершілік мәселелеріне назар аударса, аз қамтылған отбасы балаларына жәрдем берсе, нұр үстіне нұр болатынын айтты. Көп игі істердің басын қайырған ұйымға тек қана сәттілік тілейміз. Жантас Тұран, Ильхам Аюпов, Жаңа күн. Арманаға,
қорылдадыңыз? Шаршаған болуым керек онда. Адам неге қорылдайды екен? Мінекей құрметті көрермендер, осы сұрақтарға жауап беру үшін студиямызға дәрігер отариноларинголог Ағерке Серікханқызын шақырдық. Қош келдіңіз, Ағерке. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ағерке, жаңа өзіңіз көрдіңіз ғой, адамдар не үшін қорылдайды? Жалпы қорыл дегеніміз не? Не ол? Жалпы негізінен қорыл дегеніміз біздің мына мұрында, мұрын қуысындағы, одан кейін ауыз жұтқыншақтағы бұлшықеттердің қозғалысы, бұлар ауа арқылы келген кезде және әр дәбірде кедергілер болатын болса, немесе бұлшықеттердің тонусы дұрыс болмаған жағдайда ауа дұрыс өтпейді, сол кезде және де кедергілер болады. Сонда бізге ұйқы кезінде қорылдар болып естіледі. Ал жалпы мынау біздің ата-аналарымыз айтушы еді баяғыда, қатты шаршаса адам қорылдайды деп, сол рас па жоқ әлде ол оған байланысты емес пе? Рас, ол да жаңағы адам қатты шаршаған кезде жаңағы бұлшықеттердің тонусы төмендейді де, соның әсерінен жаңағы тербелісі ауа өткен кезде тербеліске келеді. Бұл жаңағы бұл да қорылдауға келеді. Тек қана ауру бұл сырқаттың белгісі емес, мысалы жаңағы қатты шаршаған кезде болуы мүмкін. Онымен қоса, егер де шылым шегетін болсаңыз, ішімдік ішетін болсаңыз, бұл науқастарда бұл да жаңағы бұлшықеттердің тонусының әлсіреуін әсеріне әкеліп келеді де, бұл да жаңағы адамдар бұл кезде жаңағы қорылып пайда болады. Ал егер патологиялық келетін болса, бұл қалыпты емес жағдайда. Бұл мысалы бізде көбінесе оториноларингологияда. Егер де мұрын жұтқын, мұрында әрі мұрын пердесі дейміз, мұрынды мұрын қалқанын екке бөліп тұратын перде болады ортасында. Соның қисаю салдарынан жаңағы бізде қорылдар пайда болады. Оның механизмі, мысалы, сіздер ауа мен түнде ұйықтап жатқан кезде ауа өтеді, ауа кедергі болады жаңағы пердеде әртүрлі кедергілер қисая болады. Сонда жаңағы бұл кедергі біз сіздерге қорыл болып естіледі. Онымен қоса мұрын қуысында егер ет өсетін болса, полип деп атайды оны, полиптер деді әртүрлі. Ол әртүрлі түрлеріне байланысты. Егер дәрігерге қаралып тұру керек десеңізші? Міндетті түрде, егер сіздер қорыл болатын болса, міндетті түрде. Оның салдарын табу үшін. Салдарын табу. Ал жалпы осының алдын алуға немесе керісінше жоюға болатын ем бар ма? Әрине. Қорылды. Қорылды емдейтін әртүрлі. Бұл жаңағы ең бірінші бұл уақытша құбылысты, бұл физиологиялық жағдайда бұл кетіп қалады. Оны бірінші негіз себептерін білуіміз керек. Екінші жағдайда жаңағы патологияда міндетті түрде дәрігерге барып жүгініп, ол қорылды, кездесу мүмкін. Кейбір балалар айтады, мысалы, баламыз түнде қорылдайды деп. Мінемі балаларға мән беру керек. Мінемі күндіз уақытта ауызы ашып жүретін болса, түнде қорылдайтын болса, жаңағы бұнда балаларда кішкене арық балалар болады. Бұл балаларда көбінесе аденоидтар болады. Қалыпты жағдайда аденоидтар деген мұрын жұтқан шақта өсетін бір без. Ол қалыпты жағдайда бәр балаларда болады. Бұл біздің физиологиялық жағдайда. Ал ол жаңағы тым жоғары дәрежеде өсіп кететін болса, бұл да қорылға келіп келеді. Мысалы, бала шалқайып жатады ғой. Сол шалқайып жатқан кезде жаңағы, мысалы, мына мұрын жұтқан шақта жаңағы ет бүйтіп салбырап өсіп тұрады. Сол ет болғанда аденоид без. Сол ауа өткен кезде оны тербеліске келеді. Сол сіздерге қорыл болып келеді, қорыл болып естіледі. Жалпы менің байқағаным, қорылдайтын негізі ер азаматтар. Сонда әйел азаматтарға ойыншы. Тек қана ер азаматтар деген. Енді өзіңіз жа дәлел болдыңыз. Жоқ, енді мен. Сәл көзіңіз ілініп кетеді, қорылып кеттіңіз. Миллионнан бір шығармын ер адамдардың. Көбінесе қорылдайды. Негізі ер азаматтарда көп кездесетін сияқты. Иә, қазіргі таңда әсіресе көбінесе жаңағы ер адамдар бір себебі ер адамдарда көбінесе жаңағы спортпен айналысады. Сондықтан жаңағы ақаулықтар көп болуы мүмкін мұрын пердесінде. Аденоидтар ілгері үлкен адамдарда болмайды. Бұл 15 жасқа дейінгі балаларда. Кейін ол қалыпты жағдайға атрофияға ұшырайды. Артқа қайтады. Өсуі. Одан кейін ер адамдарда қазіргі біздің қаланың ер жігіттері көбінесе екінші семіздік ауруына келіп. Бұл да жаңағы семіздікте бұл жаңағы қорылдың бір себебі болып әкеледі. Бұл да бұлшықеттерге әсер етеді. Соның әсерінен жаңағы қорылдар пайда болады. Одан кейін бізде ауыз жұтқыншақта міне екі вула дейді. Ортада орнасқан тілше болады. Сол тілшенің тым үлкен болу әсерінен бұл да қорылу болып естіледі. Және бадамша, одан кейін ауыз жұтқыншақтағы бадамша бездері тым үлкен болатын болса. Бадамша бездері қай жерде? Бадамша бездері бізде ауыз жұтқыншақта алдыңғы дұға болады, және артқы дұға болады. Сол екеуінің арасында осында екі без орналасады. Бұл қалыпты жағдайда бізде Пирогов автор бойынша, Пирогов Ланганс бойынша, Валдейер бойынша без сақина тәрізді без бар. Соның бір безінің бір біреуі. Ол жұп және. Бұл егер тым үлкен болатын болса, бұл да жаңағы бөгетіп әкеледі бізге.
Бұл да және қорытындылай келеді. Демек, қорытындылай келе. Қорылдамау үшін адам салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен айналысып жүру шарт қой. Шарт. Темекіден, ішімдіктен әуес болмау керек. Артық салмақтан арылу керек. Арылу керек және міндетті түрде дәрігерге арасында жүгініп тұру керек. Демек, анау аденоидтардың, тіршілердің, одан кейін мұрын қалқанын, мұрында ет өспеген, әртүрлі сырқаттардың алдын алып отыру керек. Бәрекелді. Себебі ішінде де қорылдаған адам жан жағына енді кішкене кейде қиыншылық туғызады ғой енді. Кейде кейбір адамдар сол салдардан ұйықтай алмайды. Шындығын айту керек. Тіпті сен жаныңда бір бөлмеде жатқан адамнан адамды былай қойып, кейде тіпті келесі бөлмеде немесе тіпті көрші үйде қатты қорылдап жатқан адамның қорылынан оянып кететін кездер болады. Солай емес пе? Сондықтан ол да жақсы нәрсе емес негізінде. Бірақ қатты қорқатын қауіпті де нәрсе емес қой. Жоқ, қатты қорқатын қауіпті емес. А, бәрекелді. Және тағы да біздің жақ бөлімінде тағы да жақ ауруларында жақтың тым дұрыс привкус дұрыс болмағаны балаларда үлкен кісілерде соның әсерінен де болуы мүмкін. Привкустан да болуы мүмкін бе? Оған жаңағы не салады ғой әлгі? Жаңағы челесіне жақ дәрігеріне жүгініп ары қарай емделуге болады. Емделуге болады демек. Орнына келтіріп. Бәрекелді, көптеген рахмет. Студиямызға келдіңіз. Жалпы қорылдың мен мұншалықты себептерінің тереңде жатқандығын мен білген жоқпын. Сіз оның физиологиялық анықтамасын бердіңіз, тың жауап бердіңіз. Көптен көп рахмет сізге. Жан-жағыңыздағы адамдардың еш уақыт қорылдамауын тілеймін сізге. Біздің бағдарламамызды әрмен қарай Гүлбаршын Заирова және Арман Дүйсенов жалғастырады. Мамыражай мамырдың кино сүйер қауымға тартуы «Майя чужая» фильмі. Романтикалық драманың қоюшы режиссері өзбекстандық Игдор Насыров. Кино туындыда әлеуметтік, отбасылық, адамгершілік құндылықтар мәселелері кеңінен насихатталады. Сонымен қатар фильмде әсем қала Алматының табиғи көрікті жерлері, тарихы маңызды зор нысандары көрсетіледі. Басты рөлдерді Диляра Байжанысова, Беруни Нұрзулаев, Гүлнар Досматова және Жан Байжан Баев сомдайды. Барлығы кино десе, шамамен оқиға желісін болжап қояды, бірақ бұл киноның өз ерекшелігі бар. Бастысы жастардың махаббат үшін күресіп, бақытқа жету жолында шыдамдылық пен сабырлық танытып, ашуды ақылға жеңгізіп, сабырды серік еткендері насихатталады. Киноны көргенге дейін көрермендердің пікірі сан алуан. Көпшілік желісі бір-біріне ұқсайтын туынды шығар деп ой түйетіні белгілі. Бірақ тағдыр түрлі болғанымен өмір біреу деген сынды, атауы кино болғанымен оқиға желісі түрлі. Қазіргі таңда фильм, миллиондаған фильмдер шығып жатыр ғой, бірақ енді көп фильмдердің, яғни фильм басталғаннан бастап соңы не болатынын біліп отырасың деген сияқты. Мен сол сияқты одан да бір басқа ерекшеліктері бар шығар деген ойдамыз, енді фильмнан кейін көре жатармыз. Бірақ дегенімен фильмдардың көп болғаны бізді қатты қуантады. Бұрындары шетелдің фильмдарын қарап отырып, қашан біздің қазақстандық режиссерлер осындай фильмдерді дүниеге алып келеді деп көп ойлайтынбыз. Ал енді соңғы жылдары шоу-бизнес болсын, кино саласы болсын, және де басқа жағы болсын, барлығы қарқынды түрде дамып жатыр. Мазмұны бүгінгі заманның көрінісін бейнелейді. Жас кәсіпкер Әлішер Айлин есімді Румен танысады. Таңсықтары махаббатқа ұласқан екі ғашық бір-біріне қатты бауыр басып қалғанымен, уақыт өте келе өткен күндердің елесі олардың сезімдерін суытады. Басты кейіпкерлердің бірі Гүлнар Досматова отбасының бақыты үшін күрескен ана рөлін жақсы алып шыққанына сенімді. Түрлі қиындықтардан өткендіктен ол кинодағы өз кейіпкерін тіпті жолбарысқа теңеді. Қалалық романтика бұрынғы замандағы бәріміз білетін Ромео мен Джульетта секілді ғашықтар бақыттар үшін күреседі. Баласының ертең үшін алаңдайтын ананың рөлі маған бұйырды. Кадрда қаталдық та, жауыздық та, қиянат та бар. Бірақ бақыттың бағасын білу үшін әр адам тағдыр толқындарына қасқая қарсы тұрулары керек деп ойлаймын. Кино барысында кейіпкерлер тап болатын қиындықтарға көрермендер куә. Ал түсірілім барысында қандай қызықтар мен қиындықтар орын алды дегенімізде басты кейіпкер келесідей жауап берді. Түсірілім жұмыстары Астана және Алматы қалаларында өтті. Шарын шатқалында романтикалық эпизодтарды түсіргенімізде жылқымыз жараланып қалды. Жылқы үшін көп алаңдадық, кейін бәрі реттелді. Бұл кино менің актер ретіндегі алғашқы жұмысым. Өйткені негізгі мамандығым техник.
Басқа саланың мамандары болса да киноға түсіп бақтарын сынаған қос басты кейіпкердің бұл бірінші жұмыстары. Диляра Байжанысованың негізгі мамандығы экономист. Тәжірибелі өнер шеберлері тек Жан Байжанбаев пен Гүлнар Досматова. Фильм продюсері мен режиссері осылайша бюджетті үнемдегілері келді ме кім білсін. Бірақ кейіпкерлер арнайы кастинг арқылы таңдалған. Жаңа фильм көпшіліктің көңілінен шыға ма? Шығындарды өтеп касса жинай ала ма, жоқ па? Уақыт көрсетеді. Марал Сатқанғалиева, Роман Ван, хабар, жаңа күн. Арман аға? Ау. Біз осы үнемі бағдарламада нәзік жандылардың киімі туралы талқылаймыз. Оның рас, Құдайға шүкір, соның арқасында мынау сәндегі қыздар киімінің түр-түрін біліп қалдық. Ал бүгінде біз сәнді белдемшелерге тоқталатын боламыз. Осы тақырыпта тілшілеріміз дайындаған бейне материалға назар аударайық. Адам көркі шүберек. Жаз шығысымен бой жеткендер жан жақтан түрлі түсті сәндерімен назарды өздеріне аударатыны рас. Нәзік жандылардың сұлулығын арттыра түсетін кең бүрмелі классикалық үлгідегі белдемшелер кеңседе қызмет ететін бой жеткендер үшін ыңғайлы. Мұндай белдемшелер аруларға өзіне деген ерекше сенімділік сыйлайды. Орта жастағы келіншектер мен бой жеткендерге арналған белдемшенің сан алуан түрлері бар. Биылғы жылдың үлесінде қара, графит, түстес белдемшелер әсіресе тері алмастырғыш материалдан тігілген жылтыр қара түсті белдемшелер қарқынды өтіп жатыр. Кеңседе киюге арналған орташа ұзындықтағы және қысқа белдемшелердің орны ерекше. Орта жастағы әйел адамдар үшін де өте тиімді киім. Өзін емін еркін сезінгісі келетін бой жеткендер үшін джинсы немесе кез келген матадан тігілген спорттық үлгідегі белдемшелер саймасай. Мұндай белдемшелер кез келген жейде, көйлек, тіпті футболка мен үйлесімді. Спорттық үлгідегі белдемшелер кез келген аяқ киіммен жарасымды. Киімге қосымша аксессуар ретінде көзілдірік те тағуға болады. Ұзындығы тізеден асатын классикалық үлгідегі белдемшені биік өкшелі туфлимен киген өте жарасымды. Егер қысқа белдемше таңдасаңыз, міндетті түрде өкшесі 9-10 сантиметр болатын аяқ киіммен үйлестірген дұрыс. Ал кеудеше белдемшеге сәйкес болғаны дұрыс деп ойлаймын. Спорттық үлгідегі белдемшелер биік өкшелі аяқ киімдерді аса қажет етпейді, алайда туфлимен де өте жарасымды. Бүгінгі таңда жастар қауымының қызығушылығын тудыратын тер алмастырғыш материалдан тігілген жылтырақ қара түсті белдемшелер. Белдемшенің бұл түрі заманауи әрі жоғары сұраныста. Жұмысқа да, сабаққа да, тіпті мерекелік жиындарға да кие беруге болады. Классикалық және спорттық үлгідегі түрлері бар. Мен белдемшелерді өте жақсы көрем. Кеңседе жұмыс істейтін болғандықтан әрдайым классикалық үлгідегі белдемшелерді таңдаймын. Белді көтетін түсі жоғары орналасқан белдемшелер өзіме қатты жарасады. Кейде ретро үлгідегі еркін тұратын кең етекті белдемшелерді де сатып алатыным рас. Әркімнің ақ сұлу болып көрінуге таласы бар, ал сұлулық жарасымдылықтан тұрады. Белдемшемен бірге киетін күртені әр адам өз талғамына сәйкес таңдайды. Алайда дөп түсіп, үйлесімді киіне біле бермейтін жандар жетерлік. Мәселен, ақ белдемшемен ақ түсті жейде көйлек киіп тұрғандай әсер қалдырады. Сондықтан бір түсті киімдер үйлесімсіз. Ақшыл матадан тігілген киімдермен нәзік әрі көзге жылы ұшырайтын ашық түстер жарасымды. Ал қою түстер адамның өңін екі есе ашады десек қателеспейміз. Бүгін тағы да классикалық үлгідегі қара түсті белдемше сатып алдым. Бұл белдемшені қара түсті болғандықтан қызыл жейдемен кием. Егер қыз баланың дене мүсіні әсем болса, белдемше оның сұлулығын екі еселейді. Әдемі киім әрдайым тамаша көңіл күй сыйлайды. Әрине, әрбір сұлудың таңдауы да, талғамы да бөлек. Осы орайда айта кететініміз, жастар жағы әрдайым сәндегі үлгілерді тұтынады. Биылғы жылы қара, сұр, алтын, металл түстес белдемшелер трендте. Бұл реңктер ашық түсті киімдермен құйып қойғандай жарасады. Ендеше белдемше таңдағанда өзіңізде бар киімдердің түстеріне орай таңдау жасаңыз. Екіншіден оның ұзын немесе қысқалығына сәйкес сөмке, көзілдірік және тағы басқа аксессуарларды таңдауда аса мұқият болыңыз. Қысқары әдемі белдемше қамыс қалпақ, үлкен тастар мен көмкерілген білезік, сырға алқа жарасымды екенін естен шығармаңыз. Лаура Қуанышева, Надир Салимов, жаңа күн.